Сара етек күз келді жерге өнген құлтанақтың бәрі күйіп қурап кеткен аладөңдегі ауылдың үзік дурлығын әбден күн жеп құрым сасып тұр ауыл ебіл себіл бір тіршілікте күні бойы қыбыр етпей үй үйінде жатып алады түс ауа ыы ішін тарта еркек атаулы сыртқа шығады көлеңке бетке кілем жапқызып төсек салдырады балаларына үйден сеңсең бөріктерін алдырады Танатқалы тас төбелеріне киіп жүрген алақандай дөңгелек тақияларын қолдарымен бір басып қойып оның үстіне сеңсеңін киіп көреді намаздыгердегі ұзын тұра көлеңкелеріне қарап ары тұрады бері тұрады сосын қайтадан шешіп алып күнгі ұстап біте біте түспеп пе деп арасын қарайды әр үйдің қасында бір бір жөкі таяқ қағылған сеңсеңді соның басын іліп қолдарына солқылдаған көкші шыбық сатырлатып сабай жөнеледі көздерінде отмаздап ын шынтын сап қағады сосын қолымен тарайды әйтеуір еркек біткен күн батқанша бөркімен әуре кешке балаларын жұмсап жәйіліп жүрген аттарын алдырады ақал теке серек мойны ғарғымақтар, қашан ерттеп болғанша тықыршып зорға тұрады ат ерттеп болған соң түрікмен жөкет аяққа әлеуді бөркіне барады Қолын алып тағы бір тінте қарап шығады үйден кесемен су алдырып ернінің ұшымен ептеп сеңсеңге су бір көді. сұқ саусағына қондырып төрт бес рет шыр алдырып барып басына киеді үзеңгіге аяқ мұң екен арғымақ басын кекшеңдетіп анадай жерге ырғып кетеді сол екі ортада шабандоз да ытқып ер үстіне қона қалады бөркедірейіп маңайына масаттана қарап қояды сосын әрқайсысы жылмиған тегістіктің әр бағытын бетке ұстап шауып ала жөнеледі қатқыл қара дөңнің өне бойынан өрген жіп жіңішке таспа шаң жыландай жылдып золап ағып бара жатады қазір жер қуаң түйе біткен өріс деп жердің түбін асып кетеді мәңгүрт қазақтар жаяу барып айдап келе қоятындай жерде емес ауылда қалған боталардың зары миыңды жеп сай сүйегіңді сырқыратады күн батады ай туады сүттей жарық түн жаңағы көлкесір көкжиек қусырылып ауылдың тап үргесіне келеді айбата көкжиектен әлденелер қылт қылт көрінеді түйенің боздағаны аттың пысқырғаны шығады манағы жан жаққа шақпылап кеткен көп салтатты түйелерін айдап айдың асында құлтыңдап келе жатады ойнақы мүсін ақал тек арғымағының жылтыр сауырында жалт жұлт етіп айдың нұр ойнайды ауылдың күндегі тірлігі боса. Бір шеттегі құрым күркеде кісенде отырған тұтқын жігіт мұнау аз ғана қимыл әр қайсын қалт жібермей сарыла күтіп қарап қызықтайды содан басқа ермегі де жоқ қолына кісен түскеніне міне қырық күннің жүзі бопты содан бері мұның маңына бұл ауылдан ешкім келіп көрген емес бастапқы кезде екі екі жігіттен күзетіп еді кейін бірақ ақ күзетші қалып жүрді бүгін қайтадан екеуін жіберіпті қазақтың кісі өлген қаралы ауылы біреу келіп біреу кетіп күніне сан мәрте жоқтау айтылып абыр сабыр болып жатады бұл ауыл тас түнеріп алған келіп жатқанда кетіп жатқанда ешкім жоқ бұл маңайдағы түрікменнің бәрі дәулет әкелінген күні келді бұлар оны бір күн қонақ қып оң жаққа қойып күзеткен де жоқ келген бойда жерлеуге кетті. Олардың ғұрпынша өлген кісіні түн күн батқанша жерлеп үлгіру керек әйтеуір өліктің ертеңге қалтырмай бетін топырақ жасырғаны сауап жөңкіліп әкетіп еді моладан да жөңкіліп оралды қабірден қайтқандарға табақ табақ ет тартылды оны ауызға алған ешкім болған жоқ қызығын осы ауылдың иті көрді бүкіл ауыл сол жолғы бір күнгі жөңкілістен соң мүлгіді де қалды анау ортадағы қара қоңыр үйдің көк желкесінде байлаулы көк ала арғымақ тұр оны анада дәулет жерленген күннің ертеңіне қойру жалын түйтіп өріске қойы бергенді бүгін қайта келіп байлапты түрікмендер көк ала арғымақ байланған кермағаштың маңына барқыштай береді әне yani, көк арғымақты шешіп талды ауылдың алдыңғы жағына қарай алып кетті тұтқын жігіт күзетшіге тіл қатты анау тұл мақты қайда бара жатыр е сояды бүгін дәулеттің қырқы Жан жақтан кешелі бері бірлі жарым аттылар келіп жатыр жөет сыртқа шыққан жоқ Бұл баласы өлгелі жөнейттің сұртқа шығып атқа тақым салғанын көрген емес Тоу сыртымен қақ маңдайына қарүзік жапқан қаралы үйгі, андасанда маңайдағы маңайдағы көрші ауылдардан қалдар келеді бірақ қаралы үйге отырып жарымайды көп зомай кермедегі арғымақтарын қайта шешіп жатады Аратура бұның күркесінің тұсынан өтеді сонда әлденегі бастарын шайқап қауқылдасып бара жатады ел жатып қалған соң күзетшілер табанынан тозып қақшиып тұра беруден жалығып бұны мен тілдесетіні бар олардың айтуынша жөнейт бала сөлкелі ешкімге кетіш жарып әлі ештен айтпапты дәулет өлді дегенге сенбей жерлеуден келген соң да бір аптаға дейін қарақшы төбінің басына қара қарауыл тұрғызыпты атасы айладырдың бар жақсысы жиіліп кеп басу айтпақшы болған екен айыр сақалын салалап меңірейіп отыра беріпті кеше ғана әннадүрді бастаған бір топ шал барып дәулеттің қырқы болғанын айтты мұның да мынау қара күркенің құрым иісін иіскегеніне бүгін аттай қырық күн дәл осыдан қырық екі күн бұрын арқар қуып бауырдан шығып еді ел үсті жиын той сауық сайран жүрістен де жалықты жас кезінің өзінде ақ ырду дырдуға құлықсыз еді ылғи оңашанаңдып шеттеп жүретін күйшілік өнер оны дәйім алқалы топқа итермеледі ел іші да жиын жыбыр әсіресе түрікмен екі орта ылғи ауылдар бір күні бөріктерін аспанға атып қарынын жарып ұлан асыр той жатса ертесіне қара жамылып қан құсып отырады әдетте екі бала асыққа төбелессе иттерісін бастарына қаптайтын ересектер жұдырық сермесіп бет жыртыспай бірін бірі жарып салады бір біріне неден жазып қалғанын өздері де білмейді қан соқта боп арпалысып айғай таласқа түсіп жүрген қара жерге екеуі де құлайды екеуі де шіриді ұрыс даласында шашылып қалған сүйектері сол күні қираған қылыштың найзаның сынығымен бірге сол күні түскен аттың тезегімен бірге біраз уақыт жатады да бір күндері бәрі де топыраққа айналады кеше ғана көкіректеріне сыймай дүниенің төрт бұрышын қайта қондырып шықпаса тыншымайтындай лепірген өр жүректері ессіз жонның құрт құмыртқасының аузында кетеді екеуінің артында қалған екі жетім бала ержеткен соң әкелері өлген соғыстан тірі қалған екі еркекке еріп келіп енді олар алысады олар да бір біріне тісін қайрайды олар жермен қоса баяғыда қызды қыздымен бастарын жұтқан екі өліктің де кегін дейді. ол екеуінен туған балалардың істейтіні тағы сол қара жерге бәрібір адамдар пайдам дегенін қылсын тірі жүрсе тірі жүргендерін ауырсынбайды өлсе өлгендеріне қиналмайды әйтеуір олар бір біріне қанша кеуде қағып асып тасқанымен бұдан басқа барары жоғын жақсы біледі. Адамдар бірін бірі жеңсе жеңер бірақ бұны жең алмайды жер бетінде қанша қырғын соғыс болса да жеңіс жердікі ол үстіне сыйыспаған адамдарды астын ап оп оңай ақ сыйыстырады бұл адамдардың соны неғып ұқпайтындарына таңғалады шетінен жер түбіндегіні қозғап өжектеп шыға келеді өздерінің жұмыр басы мен ошағының үш бұтының пайдасына бастар жетпей жатып әлдеқашан сүйегі қураған аруақты айтады аруақ түгендейміз деп жүріп өздері де аруаққа айналғандарын білмей қалады тәңірінің көлгөсір жаратқан жеріне қарадай сиыспай қырылысады да жатады табиғаттың небір жайсаң жадырап мейір шашқан күндерінде қойнындағы жарын қолындағы ұлын қорадағы малын қызықтамай біреудің іргесін бүлдіріп кеп енді өзі іргеге құлағын түріп дүсір мен дүбірді аңдып сыбыр шықса құдайдың қасық қара суын шашалып жұтып отырғаны сонымен тұрмай жанжал жағаластан сәл қолдары босыса, қойдағы қошқар мен қорадағы итті таластырып қызықтайды көңілінің желі қолыңның ебі болса өзіңдей екінші біреумен ұстастырып қояды олар бір біріне ұқсас екі жан иесінің қатар жүріп қатар тірлік құрғанына өш қалайда бір біріне құртқызбақ олар тәңірінің берген екі көзі екі қолы екі аяғын да көпсініп біреуін оқ құрындырып жүреді осы бір күн ұрыс бір күн егес көрмесе жарылып кете жаздайтын адам пақыр ақыры жалғыз басын жалматып барып зорға тыншиды күні кеше оны әр нәрсеге ұрынтып арам терге түсіріп жүрген қасындағы көп тобыр енді көз жастарын көл қылып жылайды зар еңіреп жер төбелейді көктегі тәңіріні қарғайды өздерін қарғайтын ешкім жоқ олар мейлі жылай берсін жыламақ түгіл көздерінен қараған ақсын жұбатпау керек жылату керек жұбатсаң жұбанып алып жаңа ғана жылаған есінен шығып сойқанға тағы кіріседі бұл адам деген хайуанның көзінен жас шыққанда барып көкірегіне ақыл келеді рас сондай адам деген хайуанның көзінен жас шыққанда барып көкірегіне ақыл келеді олардың көзі жастан айықса көкірігі, Ақылдан айырылады тұтқын жігіт жал мен құйрықтан ада боп ақылсыз адамдар өшін алу үшін пышаққа жыққалы апара жатқан тұл жылқының соңынан қарап осын ойлады жаңа ғана жүрегін запыран боп қысқан ащы ойларынан адасып көкірегі кеуіп қос шекесі шымырлап жүйкесінің бәрі босап саусақтарының ұшы дірілдеп өңі қашып сұрқайып кетті қырық күн кісенде отырғаны қажытты ма әлде жаңағы бір ойлар қажытты ма одан да бейға бар. тұла бойын тер буғандай тәні бір сып бір суып талмау сұрап әлденесі ұмыт қалғандай жан жағына алақтай қарады қасынан көрінбей қолына түспей тұрған нәрсенің не екені де жадына оралмай қойды қолын ербеңдетіп бірдеңе сұрап еді екі көзі жөнейттің үйінде тұрған күзетшілер оны көрмеді бұл дал болып тұрып қалды әлден уақытта біреу жеңінен тартты қараса анна тұрды екі күзетшіге әлдене деп ымдайды бұл ештеңеге түсінген жоқ кісені сылдырап екі күзетшінің алдына түсе берді бүйірлі қоңыр үйдің іші тілсім тыныштық бұны әкеп есіктен кіргізгенде ешкім тырп еткен жоқ тіл де қатқан жоқ тұтқын жігіт қақ төрде мелшиіп отырған қоудай әппақ сақалды кісіні жөнейт шығар деп жобалады жөнейттің үйі қырық күн бойы кісіден құр содан бері төңірегіне назарын тіктеп құлағын түргені бүгін қабасақалды үш түрікмен жігіт тұтқынды әкеп кіргізгенде бажырайып қарап қалды есіктен боп боз боп қуарған шілмиген арық қара кісі керді. еңсесі еңкек аласа бойына сыймайтындай ебдейсіз ұзын қолдары тізесіне сәл ақ жетпей тұр кірген бетінде босағыды тоқтап қалды маңайына көз де салған жоқ ісініп кіртиіп кеткен қысынқы қой көздерін төргі қадап қатып тұда қалыпты бас егісі келмеген асқақ тұтқын деуге назары сынық құдды мұна өзіне үнсіз телмірген көп жандардан көзін алып қашқандай кереге басына тесіліп тұр оны үйге әкеліп кіргізген жігіттердің бірі қолынан ұстап ортаға ошақ орнына оздырды ол аяғын сүйрете басып ортаға келді жігіттер қолындағы кісенді ағытып орындарына кетті тұтқын сілейіп тұра берді дәулеттің құны қылып әкеліп жүрген тұтқындары осы Жөнейт оң жақта оғырған көп сеңсең бөріктерге шаншыла қарады кәрі батырдың қақарынан ықтаған көп бөрік шалдардың ішінде отырған Анна аннадұрды жаққа көз тастады аннадұрды үнсіз орнынан тұрып сыртқа шығып кетті жөнейт көзін енді тағы да тұтқынға аударды тұтқын сол керегеге қарап термірген қалпы өзі есауған, ақылынан адасқан біреу емес пе өңінде тәкаппарлық та үрей де жоқ бұрын ұшырасып көрмеген бір жұмбақ жүз өндіршегі сорайып жұтынып қойды сырттан анна дүрді кірді қолында қара шүпірекке ораған тутар сияқты бірдеңесі бар әкеліп тұтқынға ұстатты тұтқын анна дүрдінің қолын тағы қара шүпірек қапты нәрсеге аңтарылып біраз тұрды боппо -бо жүзіне теңбіл теңбіл қан жүгіріп таңдандым ма қорқып кетті ме әйтеуір жаңағы бейжай күйден айықты әлдене айтқысы келгендей ернін жыбырлатып еді аузы қиыспады анна дүрді ұсынған қара шүпірекке батылсызда ұмсынып қолын алды сосын малдасын құрып отыра кетті бір шөкім боп шөкті де қалды кішкене шақшабасын қырын бұрып маңайына енді көз салды жұрт жаутаңдап жөнейтке қарайды тұтқын қарашүпірек қаптың ішінен домбыра суырды сағағы сүйектелген қара домбыраны қолына ұстап көріп аз ғана үнсіз отырды біраздан кейін барып құлағын бұрады ешкімде үн жоқ анна дүрді де аяғының үшінан басып орнына озды тұтқынды үйге кіргізген жігіттер де босағаға барып тізелерін бүкті сойып жүргендердің көбір сыбыры мен қан таласқан иттердің ырылынан басқа сырттан да дыбыс естілмейді шаңырақтан көлбе құлаған май тоңғысыз күзгі шуақ тек туырлыққа ғана түсіпті Жөнөйттің қопқу жүзі үй ішіндегі ақ шаңқан жарыққа сіңіп еміс еміс қылаңытады қауқиқан қара сеңсеңі ғана міз бақпай дүрдиіп тұр тұтқынның төңірегіндегі қаумалап отырған кісілерде де қақ алдында сазарып отырған жөнейтте де шаруасы болмады домбырадан қолы шығып кете жаздапты көптен қыларқан буып кісен қиып ісініп көн тақаланып кеткен саусақтары перне сайын бір сүрініп малтығып жүр домбырада қақсып күйінен жаңылыпты қапелімде үні түзеле қоймады құлағын қанша бұраса да тарғыл дыбыс тазарып кетпеді домбыра шіркіннің де не күйі тасып барады дейсің анада бауырдан шыға келген жерінде дауыссап даланы басына көтеріп келе жатқан көп түрікмен бұны қоршай алды баяғыда күй келген дәулеттің атқосшылары болса керек бір екі түрікмен көрген бойда бұны танып қауқылдаса жөнелді әсіресе бір имек қара қолбасына бұның домбырасын көрсетіп көп өзеуреді жүздері суық қалың жасақтың арасында қаннен қаперсіз тұра берді айдалада өзімен өзі боп аң жүрген бейсауат аңшыға тисе қоймас деп еді қолдың қауқылы көбейіп бұның көкірегіне үрей кірді сонда да сыр бермей шыдап бақты бір қасына келді әуелі мылтығын тартып алды сосын домбырасына қол салды сол сәтте бұл домбыраның осы кеткені кеткені шығар қайтып қолыма түспес деп ойлаған содан бері көкірегіне құса боп қатқан бір сыры ішінде өзімен бірге кете ме деп қорқып жүргенді соны сыртқа шығарудың орайы енді келген сияқты Жөней тұтқынның тұла бойындағы әр қыбыр қимылды қалт жібермей қада қалып отыр еңкіш тұтқын бал емізген әйелдей басын бауырын алып домбырасының аст үстіне түсіп емініп алыпты сала сала жіңішке саусақтары сексеуілдің шырпысы тәрізді қырып алар қызыл жоқ сылдырап сүйегі ғана қалыпты Мұна тұтқын күй тартатын кісінің сыңа емес қолындағы қуағашты тұла бойынан тұқ қалдырмай сейп алап, есі есік етіп тұп отыр ештеңемен менісі жоқ әй бәсе есі дұрыс жан жаудан азалық айтқан қолдың жолында тұрама. кенже баласына ертіп жібергені қол емес әншейін бір көп шуылтақ болды ғой дәулет жандай арыстың өтеуіне келіп жүрген адамын қараш. Мұнау тұла бойында бір шайна еті жоқ кісі көрір көркі жоқ бір жапырақ құрыс сүлдерден өш қайтама. өзі таз неме болмасын Әне тер терсасыған қоңыр телпек бас мен бірге жаратылғандай кептетле қалған екен самайдағы ағаяңы әлі арылмапты қаспақтанып тұр жөнейт ит көзін аударып оң жақта отырған көп түрікменге қарады олар бұдан қаймығып нестерін білмей жанарымен жер шұқып кетті домбыра әлі тың тың тың-тың. тұтқын тың. әр перінені бір басып құлағына тосып аңын тыңдап көріп ағысып кеткендер норын апарып әлі жай бірақат отыр сеңсең бөріктің ауырлығы енді сезілді көбінің төбесіне шып шып тер шықты. тұтқын қылдырық сап қара домбырасын қырық шұқиды жөнейт бақпайды қаралы үйгі жиылған қарайған жанның бірінде сес жоқ қара домбыраның тарғылы енді тарай бастады қос шектен есіліп шыққан қоңыр саз әлі бір арнаға түспей қашқылақтап жүр тұтқынның пәлен күннен көкірегіне қонақтаған көп құса көп нала көп ойы көмейіне кептетіліп сеңдей соғылысып опыр топыр жөңкіліп әлі сараланып болмаған арбасқан сезімнің қайсысына көнерін білмей қырық жған көңіл қапелімде күй түй алмай жатыр мынау моладай жым жырт қаралы үйді қабырғасын кеміріп жүрегім жүген, зіл батпан қасіретті сездіргісі келмей қабағынан қан жауып қарайған халықты қаңтарып отырған қаһарлы шал тұтқынды көзімен атып жеп барады баяғы қолбастаған кескіннен айрылмай айбатын жоғалтпай сызданып бағады кенже баласы мет болғанда екі үш күнге дейін есіне келе алмағанында, дәулет өлді дегенге сенбей бір апта бойы қарақшы төбеге қарауыл қойдырғанында, үйіне бата оқып келіп кетіп жатқан адамдардың ешқайсысын жыға танымағанын да баяғы дон айбаттан айырылып келеден босаған кәрулектей күлгі шөгіп қалғанын да бәрін де ұмытқансиды қайтадан айбын шақырмақ қайтадан қаһарына әмінбек, енді мынау не істерін білмей абдырып отырған көп тұнжыр қабақ сының жүздерді қайтадан серпілтпек тағы да қол жиып тағы атқа қонбақ кек қумақ тұтқын күйші көкірегінің сонау түкпірінен бас көтерген ыза мен ашуды лап еткізіп төге салғысы келді бірақ одан мынау меңіреу батырын не ұғады мына жаман неме ашулана ма деп миығынан күлер апарып көп тентегінің қолына беріп қылышқа жем қылар мұның зығырданы қайнаған ұзалы күйін тыңдап желігі тіпті қозар домбыраның шегін ортан қолымен шертіп қалып еді қарағай шанақ бір күрсініп қойды да күңіреніп ала жөнелді тепсінбейді жер түбіндегіні қозғап тебіренеді әлгінде ғана сексеуілдің сояуындай Анда баңдап тұрған сойдақ саусақтар да ауа керіп кеткендей көзгі түспейді тек қара шанақтың қақпағын желпіп әлдене ағараңдайды күйші сәл бір қырна бұрылса да ешкімге ештеңеге де көзін тіктемеген өзі мен өзі тұла бойында екі қолдан басқа да ешқандай қимыл жоқ қараңғы күркегі қамалып күн көрмей қуаң тартқан сұрғылт жүзі сол баяғы задан да реніштен де атымен ада сынық қалып. қысыңқы қиықша көзі де бұлдырап көрінеді күңіренген күй мына отырған күйшінің қолындағы домбырадан емес айдаладан желмен ығып келіп жатқан сияқты жөнейт күйкентайдың балапандай күйкі күйші тұтқынның көкірегінен ақтарыла төгіліп жатқан сиқыр сазға аңтарылып отыр бірақ сыртына сыр шашпады шаншылып алған қаһарлы қалпын бұзбады қарашанақтың қақпағының үсті еміс еміс бұлдырайды күмбірлеген қоңыр үйдің ішінде мелшиіп мелшиіп тізілсе қалған көп тудар бөріктер де қақ ортада шоқиған тұтқын күйші де бір қара мұнар буалдырға айналды әуелі жасқан шақтап шыққан жаңа күй бірте бірте ширығып серпіліп көшеленіп келеді көмейіне кептелген ызар реніш те ала да былай ғысып, бір кейуана саз төгілді құсаға шыққан қапалы жүрекке басу айтқан көсем атаның көкірегінен шыққан сөздей ақылды да аялы саз. Ол біраздан бері, ел ішіндегі ырду дырду ұрыс жаңжалдарды көре жүре тап осылай бір ақтарла сөйлеуге талай рет оқталса да қапелімде көмейіне я реніш ия ыза әйтеуір бір пенделік сезім кернейді де тығыла қалады Қолым бір сілтеп өзімен өзі боп кете барады оңашаға шыққан соң да ойы ойран боп тыншу таба алмайды түрікмендер ауылында тұтқында жатқанда да көп толғанып көп тебіренді азаматын жоғалтып аза тұтып жатқан елге баласынан айырылып қасірет қатқан атаға әлдене айтқысы келіп көңілі елегізіп құлағында сан сарындар ойнаса да күйді тыңдап ойын ұғар құлақ жоғын біліп білегіндегі шықырлаған темір кісенге телміре қарап шөгіп шөжіп отырып қалды әлгінде ғана аласұрған асау көңілі де жуасиды сондайда қолымда әттең домбыра болар ма деп армандайды бірақ талайлардың құлағын арбаған мына екі қолына ендігі қалған санаулы ғұмырында бедірейген темір кісеннен басқа не жуыр дейсің деп торығады сонда құлағына күрсінген деміне елесе күңіренген үн келеді бір сәт ызыңдап тұрады да тұрады да біраздан соң о да сейіледі тағы бір тебіренгенде тағы бір саз оянады қолында домбырасы жоқ болған соң о да жым жылас жоғалады күйшінің қолыма домбыра енді бір түссе кеудесінде жаны бар тірі пенденің да өл өлгенінше көкейінен кетпейтіндей қылып бір күй тартып берер едім деген құштары күшейе түседі жаңа осында кеп кіргізгенде кереге басындағы дутарды көріп аңсары ауып кеткен көптен көкейін тескен арманы екі аттам жерде көз алдында тұрғанын көргенде ақылынан адасып абдырап қалды мынау бедірейген безер жандар оны бәрібір алып бермейді ғой деп әбден баз кешіп тұрғанды қолына өзінің домбырасы түсті пәлен күн өрісте түнеп қап ботасына енді оралғанда қанша емренсе де есін жия алмай тамыры түйіліп сүті байланған аруаныдай қапелімде бұның да қолы икемге келмей көкірегі саздан айырылып домбырасын шұқылап ұзақ отырып қалды қолындағы өз домбырасы екеніне әбден көз жеткен соң барып басын жерден көтерді қақ алдында отырған жөнейттің жүзінде сосын көрді мына көп құлаққа айтсам деп толғанып жүрген сыры да сол перезентінен айрылып күйік тартып отырған кәрінің қаумалаған халқынан қасіретін жасырып қаһарлы тас түйін қайратты көрінгісі келген түрін көзі шалған соң барып ойына оралды саусағын бөгеп тұрған тұсау да сосын шешілді жөнейт бір сәт күйшіден жүзін тайдырып күй тыңдап отырған жұртқа көз тастады жаңа ғана бұның қасы мен қабағын бағып тырп етерге дәрмені болмай отырған момын көп енді күйшіге ентелеп қалыпты дудар бөріктің астында ылғи ызғар шаша қарайтын шүңірек көздерден де ашу дырап елітіп отыр дүрдийген дүрдүйгөн сеңсең бөріктерден басқаның бәрі жұмсарыпты бәрінен де айбат қашыпты мынау отырған қалың тобыр дүниеде жөнейттің барын аты мен ұмытып кеткендей әрқайсысының да жүзіне бір бір тесіліп тінте шолып шықты бұған қараған бұған сескенген ешкім көрінбеді көкбөрі байқұстың күйші бақшы да бір жын переде бір деп күйіп пісіп жүргені рас екен ғой жын арбамаса мына жұрттың осынша естері кетер ме еді жөнейт көкірегін кеулеп бара жатқан әзәзіл ашуды жасыра алмады күйшінің жүзіне кіжіне қарады күйші көңілі сабасына түсіп келеді ешкімге назар салмаса да жұрттың көзі өзінде екенін сезіп отыр қалық айтарыңды осындай ықыласы ауған кезде айтып қалды. ел көріп жер көріп жүргеніңде көкірегіңде түйгеніңнің бәрін айт құл тағалдырма? тәңірінің тегін жері мен тегін ауасына таласып қырылып бара жатқан мынау жұмыр басты пенделердің босқа арамтер болып жүргенін д айт адам қашан өзінің алақандай төріне көңілі толғанда ғана пейлі кеңейтінін кісінің өз пейлі кеңімей тұрып жері де ел де кеңімейтінін шаншылған бас пен шашылған сүйектің ешбір елге ешқашан да шегара бола алмайтынын адам өз бауырындағы бала мен өз қойнындағы жарын жарылқай алмай тұрып көрші көлеміне көңілі жібмей тұрып байтақ елі мен күллі жұртына еш жақсылық жасай алмайтынын айт. адамшылықтың басы аяушылық аяушылық жоқ жерде адамшылықта жоқ өзің ешкімді аямасаң өзіңді де ешкім аямайды өзің бөтен үлгі жасанып барсаң жараланып қайтқаныңа ызаланба ол үшін көктегі құдайды да жердегі жауыңды да қарғама өзіңді өзің қарға жат жерде көргеніңе бола өршеленбе қайта тәубеңе кел адам адам қалпына келсең сонда келесің әйтпесе етіне ащы тырнақ өткір тіс батқан сайын өрелене өршелене түсетін сен де бір хайуансың айуан екенің бар өзгеден адамшылық күтпе өлгеніңе өкінбе көргеніңе кіжінбе осы айтқандарымды ұғып отырсыңдар ма Жоған шейін мұнау қаралы үйде мүлгіп қалғып отыруға жалыққан соң бір сәт көңіл алдар қатқандарың ба түзікке түсінетін құлақтарың бар екен соны енді көкейге түйер құлықтарыңыз бар ма қазір ұғып ертең ұмытып қазір жылап ертең есіріп жүрмейсіңдер ме әй қайдам қайдам. сен бейбақтар әй адамдар осы дүниеге келгелі тауқметті де аз тартқан жоқсыңдар бармақты да аз тістеген жоқсыңдар бірақ содан не пәтуа шығардыңдар қасаңдар адамсыңдар масайырасаңдар хайуансыңдар қай мінезіңе түшініп, қай қасиетіңді медет тұтар күйшінің көмейіне жас тығылғандай болды домбырасының да даусы бір сәт егіліп шыққандай мададан бері міз бақпай отырған жөнейт тап осы арада бір мырс етті ол күйші өзіне рақым тілеп отыр деп түсінді қаһарлы қалпын бұзбай тұтқын күйшіге бұрынғысынан да кәрлене қарады күйші де жүзін тіктеді қысыңқы тұнжыр көзінде жалбарыныш та да, реніш де, ыза да жоқ бірақ бұған тесілі алған қайтер екенсің көрейін деп сынап мінеп отырған кісідей ішіп жеп барады қағысынан жаңылар емес күй сарыны баяғы тек жаңағы бір мөлт тамып тыыла қалған көз жасындай сәл егіліп кеткен тұсы болмаса сол бұрынғы салқын сарын. анада дәулет жаны адайға аттанарында оңаша күй тартып отырған жерінде үстінен шығып қалып еді о да бір осындай сай сүйегіңді сырқыратқан салқын саз болатын. Бұлар мұныша неге күңіренеді мүддесіне тұтқын күйші бұның жүзіне әлі қадалып отыр көзін айырар емес бұның өңіндегі сәл өзгерісті өзінше өлшеп пішіп отырған шығар жөнейт сыр білдіргісі келмеді айыр сақалы салбырап күйшіден көзін жалтартып маңдайша жаққа қадала қарап отырып қалды е өмір ай деген Соңғайда сақал шашы мақтап ағарыпты маңдайдағы екі ұртындағы әжімдері де қазыла түскен көзінде шөлмектей шытынаған ашу тұр бұл жаратылысынан қатты қатыгездігінен емес әлденеден әбден ашынып бірдеңеге белдіп бекем буған ұзаның нышаны жаратылысынан қатты кісінің ашуы ылғи бір қалыпта міз бақпай тұратын ақ көз ашу жөнейт қанша зілдене бергенмен оның бет әлпетінде бір түрлі бұйығы мұң да бар қансыраған жарақатқа қашынған ызалаңның ашуындай бұ да омырып тастамай тынбайтын томырық қатерлі ашу. жаралаңды жарасынан түртсең құтырымып кетеді ызалы адамды да ұзасына тие берсең бұрынғыдан да өшіктіре өршелендіре түсесің жаралаңды жарасынан сипап райдан қайтарсаң жарал адамды да алыстан орақтап ақылға шақырып сабасына түсіресің домбыраның үні былпып майда шықты Құлақтықтықтар жұмысаға жұмсақ әуез көңіліңе қонақтаған сайын көкірегіңді тілгілей түседі әлдебір әзезіл сезім аз азғырғандай жөнейттің жүйе жүйкесінің бәрі босап барады ширыққан жүйкесі жібектей есіліп құрыстаған арқасы кеңіп сала берді бұл не? нежөет түсінбеді Әневір қойшының торсығындай қара шанақ мынау бір шөкім күйкі күйші не деп анада қолында қалған ақырғы медет кенже ұлынан анық көзі жеткен күні де тап мынадай сүйек еріп сүлдері құрмап еді ғой әлденеше күн бойы өң мен түсін ажырата алмай есеңгіреп жүріп бір күні керегенің басындағы дәулеттің дутарын көрді қасына қылыш пен найза ілініпті қылыштан да алпаннан да қалған толғылыш ұнайза дәулетті ауылдың ақсақалдарын жиып батасын алып көгал маққа мінгізген күні осы екеуін өз қолымен апарып ұйығына өз аспап беді. Енді ендеше үйде дәулет жоқта бұл екеуі керегенің басында не бітіріп тұр бірде бір есінің қолына құт болып қомбаған мұнау жалмауыз қылыш пен жалмауыз найза ерген тігерге тұяғы дәулет шаның да басын жұтқаны ма әлденеше күннен бері жүру тұрудың екенін де ұмытып қалған жөнет орнынан кенет атып тұрып қылышты да найзаны да ошаққа ұрып сындырғанды. керегенің басында жалғыз қалған тұл дутарға Көптен бері ашуланып көрмеген жүзі түтігіп егі сақылдап жұдырығын түйіп үнсіз кіжінді тісін қайрады пәлен күн бойы қалғып кеткен сана ыза кек тапталған намыс бәрі бір күнде бір сәтте оянып өне бойын жарыса кеулеп зіркілдетіп алып барады санасы алға шойынғанда жадына оралған ойды көкірегіне шор мәңгі түйіп қалған кәрі жөнейтті енді не қауқар қалды құйрық жалдан түгел айырылды дейтін болдау, ау кешегі дұшпандар сол күні пәлен күннен бері төңірегін қымтап келген дел сал мұңыдырап орнын қаһарлы хасірет қалшылдаған ыза жайлағанд домбырашы одан көзін айырмады енді күй өз тізгінін өз алып кетті қарашанақтың көмейінен лықылдап төгілген майда өзге өзі де құлақ түріп еліге тыңдап отыр пәлен уақыттан бері ішқұса боп келгендегі айтайын дегені де осы емес пе ешкімге жалынып жалбарынбай да зекіріп жекірімей, та босылай, тап осылай баппен байыптап сыр шерткісі келіп еді ғой жұрт ұғып отыр ма жоқ па әйтеуір ұйып қалыпты сырттағы қыбыр қимыл да тынған бағанадан бері еңсесін түсірмей сексиіп сексиіп тұрған сеңсең бөріктердің де бір қатары жығылыпты ақсақалдар жағы бастарын көкірегіне алып мүлгіп кеткен есіктің алдындағы еңгезердей күзетшілер де қаһарынан айырылып қажыған қалып танытады қамшыларының сабына сүйеніп пәлен күннен бері өздері күзетіп келген тұтқынның саусағынан өріп жатқан майда қоңыр ел етіпті. оң жақта соңғы шапқынға барып қайтқан сарбаздар да салбырап отыр төрдегі жөнейтке де ортадағы күйшіге де алақтамай әргім өзі мен өзі. Қай қайсының да құлағына мына бір саз жағып барады баяғыда бесікте жатқандарында аналары күңірентетін гөйгейге ұқсайтын тәрізді ертең жорыққа аттанамыз деген күндері төсін көз жасына малшып шығатын әркімнің ақ некелі жары да тап осылай сай сүйегіңді сырқыратып қанша қатты болам десең де жұлын етіп итіп әкететін өксік аралас қол қылушы ғой бес қаруыңды белдеудегі атыңа барғанда сыртқа шығалмай, алмай үйде жермешел боп қалған кәрі атаң мен әжеңді құлынындап үзөңгіге жабысқан анаңды маңыңа кел алмай үйдің арғы қапталында белдеу арқаннан қосқолдап ұстап алып екі иығы селк селк етіп солқылдап жылап тұрған уыздай жарыңды не болып жатқан жұрттың неге жылайтынын біле алмай жаутаңдаған жас балаңды көргенде тап осыл ай егіл меуші медің. көз жасыңды сыртқа шығармай жүрегіңнің басына домалатып қамшыңды мен жиып онсыз да ойнақшып тұрған атыңды аямай тартып тартып жіберіп ішкірейіп шаба жөнелесің де дыың ішіңде боп бұлығып, осы жолы аманесен оралар оралмасыңның нағайбыл екенін сезіп көкірегің ит жыртқандай тызылдап бара жатпаушы ма сонда ошағыңнан айырылып от ойранға салған қас дұшпанға ішіңнен қарғыш жаудырып қаныңа қарая түсетінсің алдыңнан дұшпан ат ойнатып шығады о да тісін қайрап еміне төніп құлаштай шабады сенің де аруағың қозады алдыңда тұрған адам екен деп тіпті де ойламайсың оның жары ошағы отаны атымен жоқ сияқты жүйкесі талып жүрегі сыздамайтын секілді оны ая алмайсың мына жердің бетінде тірі жүргізбей тезірек көзін құртқың келеді омақасқан атты домалап түскен дұшпанды шапшы баққан қарағанды көргенде өшін қайтып өзегіңе толып келген өксік ыза бірден серпіледі көзіңде ұшқын ойнап көкірегіңді жел сүйеді бұрынғыдан да еміне шабасың бұрын бұрынғыдан да еліге шаншасың Сөйсі, дұшпан өзіңді екен ғой о да сендей пенде екен о да артында қалған үйішіне, ойрандалған отанына тап сен құсап егіледі екен ода Мұнау орынды орынсыз орыс жанжалға түсіне алмай тал болатын көрінеді шынында да бұл не тірлік Жаңа ғана дәл жадыңда жайраңдап шауып келе жатқан қыршын боздақтың енді бір қарағаныңда жау атының астында жайрап жатқанын көргенде сен де осылай тітіренесің кеу кеулеген қалың көптің ортасында жүргенде Делебен қозып желіккенмен өзің мен өзің оңаша қалғанда сен де тап осылай таусыла тебіренетінсің өз ісіңе өзің ренжіп ызаланасың адам сөйлегенінде көкірегі қан қақсап тұрса да қаһар төгіп ішінен егіліп ет жүрегі езіліп бара жатса да дөң айбатпен өкірең өкірең етіп сырын сыртына шаша бермейді ал мына күй жалған сөйлей алмайды ішіне қол та сақтауды білмейді жанын жалтар жалтармай жайып салады. Күйші емініп отыр жыланмен арбасқан бақсыдай көзін жөнейттен айырмай домбырасының үстіне төне түсіпті қара шанақтың пұшпақ пұшпағында қалған сиқыр саздардың бәрін сауып жатыр сауып жатыр қара шанақ күңіренеді тебіренеді қай қайдағын айтып жаныңның қалтарыс қалтарысын қазбалайды қылқыңдап қыр соңынан қалмайды мынау рахим сұрап аяғына бас ұрған жалыныш жалбарыншы емес Насырыңды қасыған таба демес, сай сүйегі неге сырқырайды Мұнау жалба жылба тұтқын баяғыда дәулет жаны тартқан салқын сазды қайдан біледі Ода таб осындай әлдегімді ақылға иліктіре алмай таусыла күңренбе ме еді талмаусырап егілме үшімеді. апырау жөнейт мықты деді ғой ай бойы аза тұтып отырғанда алқымына жас кезі бар меді. еді тап қазір бұл осынша неге жасып неге жуасып отыр бұл босаса Мұнау соң ерген көп найза бет бетмен босып кетпейме. әне бәрінің де басы салбырап қалыпты көкбөрі күйді тегін жек көрмепті ғой дүлей батыр әйелдің дауыс қылғанына бақшының дутар шалғанына шыдай алмаушы еді зекіріп тыйып тастайтын тыя алмаса атына мініп өзі аулақ кететін бекем бол қолыңда қалған жалғыз перзентің жер ұшқанда да қаққан қазықтай қалшиып сұсыңнан айрылма бедің ғой Мұнау әсезілге де ішіңді Күйші қадалып алған домбыраның қос жегін еміне сауып есілді отыр қарашанақтың көгөйі көкірегіңді қасып ырқыңды алып барады қанша қатты болсаң иліктірмей қоймайтын өз көкірегіңнен шыққан ерке сәбидей еліктіріп ерітіп барады жүрегі шымырлады көмейі бітіп көзінің алды жыбырлап кетті дәулетжаны тап осылай қыңқылдаса қабағынан қар жауып отыра алар ма мына күй қыршын кеткен боздақтарын қаңырап қалған қаралы шаңырағын жападан жалғыз қуарып қалған қу басын бәр бәрін есіне салдауы. жөнейт күшімен арбасы беруден қаймығып көзін жоғарыға шыртты үйдің қазандыға ақ үзігінде екі уықтың арасына ала жіп керілгенді дәулеттің жамбасы жерге түскен күні қырық күлшеп пісірілген еді осы үйде құран ашып жатқан деген ақуан, күнде кешқұрым соның біреуін алдырып есіктен аттағандарға дәм таттырады. әне содан жалғыз күлше қалыпты ол да бүгін шоқ болады сөйтіп бұның дәулет жанын есіне түсіретін нәрсенің бәрі азая бермек бір күндері оған енші нәрседен тек көне қауымның ішіндегі бір құлаш қоңыр төмпек қана дейді. Көй тынды күйші домбырасын сыл кеткізіп, дізесіне тастай берді Тақап бар батыр көзінен ыршып кеткен түйдек жасты сүртуге арланды екі айғыз жас мұртының шалғайын ілігіп одан тамшылап сақалына құйылды қаршығадай шүйліккен күйші еңсесін түсірген жоқ Мандайына шып шып шыққан терін сүртпеді кәрі батырдан әмір өтіп, отыра берді ең алдымен есін жиған жөнейт болды Қарсалдында көп жаумен бір өзі айқасып бәрін де жайпап қырғын далада жалғыз қалған патырдай, өңі қашып жадап жүдеп қалжырап күйші отыр үй ішіндегі мен әлі меңсең Жөнөйт үндеген жоқ күйшінің жұпыны киімін де жадау жүзінде әбден қадағалап қарап алды сосын ақсақалдар тобына көз тастады жұрт емексіп қалды жөнейт қайтадан бойын тіктеді мана тұтқында кеп кіргізген жігіттер ымдады олар орындарынан тұрып тұтқынның қолына қайтадан көзір салды екі қолтығынан демеп тұрғызып сыртқа алып кетті үй іші сілтідей жұрттың көзі жөнейді ал л әлі түсін берер емес жермен жексен бұжыр қорған бұл алып келеді екен деп бүлк еткен жоқ ішіндегі құлаш төмпек кебір езіліп сұлбасынан айырылып барады себелеп құйған қара нөсерден айлын жимаған тек сойдақ сояу қара тас қана жөнет әулие үйіктен тайғақтап әрең түсті ер тұрманы малмандай су болып қалыпты тақымына жабысып удай ашытып барады қара нөсердің селдір пердесінің ары жағынан теңіз түксүйеді бүгінде оның да жалы жығылған баяғы айбатынан айрылғысы келмей төбесінен шылып шылып төмпештеген мазасыз тамшыға жон көрсетіп селсоқ шиді. манадай лайсаң күні белінің құяң ұстап төсекте дөңбікшігін, беймаза кәрі дей, ара тұра ыңыранып та қояды ат миы түсіп езіліп жатқан кебір саздан аяғын әсер алып қара жолдың етегіндегі қақ тұрып қалған таста қатқылға шатқа яқтап зорға жетті толарсақтан су кешіп ауылға беттеді былайырақ шыққан соң көк теңізге жетіп жығылып жатқан келте жалға қарап еді әулие үйік қара нөсерден бассауқалап қалғандай көзіне түспеді жөнейт жүзін бұрып түзеліп отырды төңірегі бетінде құла дүздің тосабы қоңызы мен құмырсқасы қураған шөптің қиқым сиқымы қалқып жүрген қарасу. су аттаған сайын шалп етіп шашырап ат қапталын жуып кетеді әдетте көл көсір көсіліп жататын құба дүң себелеп құйған күзгі нөсердің күлгін пердесі қымтап бір уыс боп қалыпты жөнет бұл сапарынан мұңайып қайтты шер таратқалы барып еді бұрын жыртық күркідей зынаған күңгірт көңілін онан сайын деп жіберді мойнынан су сорғалаған кебір төмпек айбыны жоғалып там жүдеу там жұпыны көрінді елден береке кеткен соң әулиеден де аруақ қашайын дегені ғой. Сонда бұл мынау әбден жүні жығылып берекесі безіп бейжай тартқан самарқау дүниеде елден ала бөтен жаңғыз өзі жау жағаласпен жүрген есер біреу болғаны сонда күні кеше жау десе еліріп шыға келетін ереуіл елі қанжарымен сүйек мұжып найзасымен от көсеп ошақ күзетіп қалғаны маызғыдан қара дөңді шиормен күзеде отырған қоңырқай ауылға түсауа жет атының тізгінін алдынан шыққан анна дүрдіге ұстатып үйіне кірді сосын қайтып ешқайда ұзап шыққан жоқ иіннен су кетіп қаракүз де өтіп барады күн сайын жаңбыр жауады даланың ащы жусаны әбден малшынып түбі қазылып қара сояуланып алған түн суығы шира таңертең шөптің басынан буышып маңайды сұрғылт буалдыр бүркейді күн түстете айнала аршылып ашық көк аспан жалтырайды тек сонау терістік көкжиектегі бүк түсіп жатып алған қара мұнар ғана ыдырамайды киіз үйлерге сырттан ұстаған жалаңаш жилер су өтіп қоңырайып қоңырайып көрінеді күндіз ауылда қалатын азғантай бота тайлақ күн көрінгенде анадай жерге өрістеп шығады да күннің сыңайы бұзылса ауылға қайтып келеді киіз үйлердің алақандай тар ықтасынына сыймай тістесіп қырылып барады күн жылтыраса жұрттың бәрі бір сөктеп сыртқа шығады кемпір жағы маңдайын шуаққа беріп ұршық созады ондайда жөнейді де бір сәт ауылдан ұзаңқырап шығып ауа жұтып қайтады сонау көкжиекте қыбыр қыбыр қарайып мал жүреді аш іздеген ару аналар алыс әлде төскейлеп қайда маңғыстап барады құралайын өргізген үйір үйір киіктер түстікті бетке ұстап бұл өлкеден қашан безіп кеткен жайма шуақ жазды артынан қумақ аяғ ұзынның бәрі жақсы өріс жайлы өлкіз деп әлек тек мұнау бүріскен ауыл ғана үргедегі көңнің иісін алып омалып отыр түс ауа терістіктен бір ызғырық сыз келді аспанды бұлт торлайды жұрт қайтыдан үйге тығылады үй ішінің де сәні шамалы су отын пыс пыс етіп жана қоймайды көз көрсетпес көкала тұман жөнет қақ төрде төсекті қалыңырақ салғызып ап жатады да қояды не күні бойы міз бақпай шәншіліп отырады оң жақтағы ертұрманы әбден сыңып, сарғыш тартып дәулеттің қырқы берілгелі бұл үйдің келім кетімі азайды кемпірі келі түйеді жеп иіреді әйтеуір намазгердің көлеңкесіндей боп ертеден кешке дейін көлбеңдейді де жүреді бетіне ел қарамаған батырдың хал ахуалын сұрауға ол да Алғашында өз өзімен томсарып алған жөнейттен сыр тартпақ болып ағайын арасының ақсақалдар келетін еді кәрі батыр салғырт тілдескен соң олар да есіктен қарауды қойып барады күнде түскі шайдан соң әнна дұрды соғады Әлден айтқысы кеп кіреді де інісінің қырыстанған қабағын көріп іштей таусылып үн түнсіз о біраз отырады сосын басын бір шайқап орнынан тұрып шығып кетеді кешке қарай аннадүрннің баласы құрбан аттайды кемпір екеуі екеуден екеу тамақтарынан ас өтпей отырған кезде келген балаға кәрі батыр тіс жарып дін да ызғар шашпайды бала батырдың дастарқанына келіп бірге шай ішеді бықсыған отты қалайды кемпір мен шалға ауыл үйден естіген хабарын айтады жөнейт маңдайын қазан оттың табына төсеп үнсіз отырады бала айтып отырған сөздерінің құлағына бірі кіреді бірі кірмейді құрбан әр немені бір сылтауратып қипақтап кетпей қояды сосын жөнейттің көзін ала беріп кемпірге ымдайды кемпір де қипақтап шалының бет әлпетін байқатпай барлап алады шыдамы таусылған бала көп болса қамшының астын алар деп дутар ілулі керегеге құйрығымен жылжып жақындай түседі жөнейттің бұрылып болған қарайтын түрі жоқ балан не білмей аңтарылып біраз отырады сосын дыбысын шығармай орнынан тұрады Жасқан шақтап, қолын керегенің басына созады Дұлтарды қолын алады қарағапты дутарды ұстап тұрып қалады көзін жөнейт жақтан айырмайды жөнейттің онымен жұмысы жоқ бала дутарды құшақтап қайты отырады қабын сыпырады дутардың өзің көргенде көзі жайнап кетеді от басындағы жөнейт қазанның астында лыпып жанған қу тезектен көзін алмай ойға шомып отыр жаздай күн жеп аққылықтанып қалған қу тезек қу шөптей маздап жанады сәлден кейін ақ жаңа ғана басындай бөп дөңкейіп жатқан жападан бір шөкім күл қалады отты қағыстырып түртініп жүрген күйе күйе көсеу қауқиып тұрған жапаның күлін қағып жібереді де орнына басқа тезек қалайды енді әлгінде ғана тезектің үстінде теңкейіп жатқан алақандай құрғақ жапаның күлін таба алмай қаласың ол мынау қай тезектен қай жападан түскені беймәлім қобырсыған көп күлдің ішіне сіңіп жоқ болады бірін бірі жалмап жатқан бір дүние үлкені кішісін жоқ қылады күштісі әлсізін алып ұрады ертең ол үлкенге одан да үлкен ол күштіге одан да күшті жолығады сөйтіп шеті жоқ шегі жоқ бірінің басын бір алып жатқан ала аласапыран тірлік сонда мұнау, мәңгірсіз қимыл қабырдың ит шығыс алыс жұлыштың мәніне. неқазан астындағы қызыл таптың денең жайылып сала беретіні жайлы қызуы бар қаныңа дейін тарып, өне бойының бәріне тарап маужырата түседі бірақ жөнейтке бүгінде ол да әсер ет алмайды міне ту сыртынан әлдене дың етті жөнет жалт бұрылды құрбан шоқ басқандай тутардан қолын тартып ала қойды әкет бар, үйіңе апарып ыңлда бала дутарын құшақта бесіктен зыта жөнелді жөнет жаңа желі салып келе жатқан ойының жүйесінен адасып қалып қасындағы жастыққа шынтақтап жата кетеді кемпір қазан түсіреді бүгінде бұл үйде баяғыдай ош етімен бұшеті ат шаптырым боп шалқып жататын дастарқан жоқ Еке ора алдарын алақандай майлық орамал төсейді оның үстіне кертік ернеу көні тегеш жайғасады жөнейттің асқа да тәбеті шамалы қоңыр тегештегі еттің қара жонқылау бір екеуін аузына салады да қолын сүртіп кейін шегіне береді сорпаны да тек еріне тигізіп кері қайтарады кемпірі дастарқанын жинайды ошақта өлеусіреп солғын бозарып жатқан қоламтаға шылап шын төңкеріледі көп замай қазан аяқ жақтағы сығырайма шырақта сөнеді жұрт бұлардан кейін жатқан мен бұрын ұйықтайды айдаладағы оңаша ауыл ұйқыға етеді. күздің жібіскілеп жерге жетіп болмайтын сірке жауыны түндік сытырлатады. Содан басқаның бәрінің де жағы семкен. Ауылдың иттері мен бота тайдағы да ықтасын тау бап бұйығып үннен қалған дала тысыр тысыр сырт сырт қоңыр үйдің сұртындағы көл көсір ұшан далада бұдан өзге табыш жоқ Мұнау жылбысқы жауын кеудесінде жаны бар жәндіктің бәрін ініне тұққан. Бұның күні түні құлағы түрік Біреу, ауыл аймақтың хабарын айтса маңай тыныштық екенін естиді қалғанын тыңдамайды көптен бері мәмбет бана әулеті де ат салмай кетті шамасы баяуылдың жылқысына жаңбыр мен желден басқа тисуші болмаса керек әнебір шамада анна тұрды анда жүріп бір аңшы қазаққа жолықтым дүйімқараның ауылы алағырдан ойға құлап қыстауына оралыпты деп келіп еді одан бері де ай боп барады сонда бір серпіліп біразға дейін төңіректен тың тыңдап тықыршып жүрді оның кәнігі кәрі құлағына саздауыт ала жер түбінен дүңкілдеп естілетін көп тұяқтың дүсірі келмеген соң қайтадан қамығып қалды анада бір күні таң алдында көзілініп кеткен екен қай жігіт екені анық есінде жоқ әйтеуір осы ауылдың бір жігіті жер түбінен дүрсілдетіп шауып келеді алыстан қолын бұлғақтатып бірдеңе деп айғайлайды терістік көкжиекті сілтейтін сияқты бұл қуанып кетті Дүйім қара қол қолжиып келе жатыр екен деп атын іздеп айналасына қараса қаңғырма хайуан тұсаумен шапшып ту сонау жер түбіне кетіп қалыпты атты әкел анау атты дебеді еді даусы шықпады екі қолы ербеңдеп бастырлыңқырап жатқанын көріп кемпір оятып жіберді көзін ашып алды көрші үйдің қатыны келі түйіп тұрып ауылдың сыртында бота жетелеп жүрген баласына айғайлайды бала да жер түбінен шырылдап бірдеңе дейді содан бері дүйім дүйімқара өш алуға келер деген дәмесі өшіп келеді сыртынан оны әрі батыр әрі бай деп еститін бір көзі жауда бір көзі малда жүретін неме мынадай сылпық күзде намысты қайсын. қорасының маңынан шығалмай жүрген шығар дүйім қара тамтырыс. күйшінің құнын іздеуші болмады жөнейт төсегінде бір аударылып түседі бұл енді шамалыда да ұйықтай алмайды жамбасына тас батқандай аунақшиды да жатады күйшіні жазалап қайтқаннан бері осы үйдің төсегіне ошаған өскен сияқты бұрынғы жорықтан оралғандағы егін орып келген диқандай құлағын кесіп алса да оянбайтын қатты ұйқысының қайда қалғанына өзі де таң қазір басы жастыққа тесе болды есіне ең алды мен шамалдау ұйықтай алмайтыны түседі де көз алдына құж құж қалың бұталы қара түлей сайрап келі қалады сол қазан қара түлейді ернектеп маңғыстаудан шығып бір жағы хиуаға бір жағы балқанға баратын үш тармақ айдау қара жол өтеді қара жол қашан да өткіншісіз тұрмайды бұл дәулеттің қырқын берген күннің ертеңіне қасына қырық жігіт ертіп сол қара түлейге беттеді тұтқын күйшіні де атқа мінгізіп алып жүрді олар түлейге түсауа жетті қас қарайғанша түлейге сіңіп тасада жатты ол күні қара жолдан арлы берлі өткен өткінші көрінбеді ымырт ерле түлейден шығып қара жолдың бойына жетіп аттан түсе қалысты көз жетер жерде қарайған ештеңе жоқ екі үш жігіт жығаларынан күрек суырды білектерін сыбанып жер қаза бастады көп жігіт қойсын ба кісі бойы тік шұқырды көзді ашып жұмғанша опыр топыр қазып тастады тұтқын күйші аттан түсірілді екі жігіт оны кісендеулі күйінде шұңқырдың ішіне салды күйші айналасына алақ ала қараған мен ешкім оның жүзіне назарын тіктемеді қызыл төмпекті шұқырдың ішіне қайда тастай бастады жігіттер басын жерден көтермей шұқырды тез көмді қызыл төмпек жым жылас жоғалды Шоқырдың орнында күйшінің ойны ғана қылтияды тұтқын бұларға ләммиім үн қатпады жігіттер атына мінді айдалада айдау қара жолдың бойында жаутаңдаған қош жанар тасыр тұсыр шауып бара жатқан атының соңнан көз алмай қарап қала берді Ертеңіне ауылда қараң еткен жан болмады қара сорпа бүйірін соғып қалған аттар да ауылдан алысқа ұзап жайыла алмады жөнейттің есігінен де кісі қарамады төр алдында аунақшып жатты да қойды құдайдың күні әзер батты үй арасындағы аяқ дыбысы да ерте басылды күннің қызылы сембей жатып түндіктер жабылды ауылдың желкесінде аттарып ысқырады желіде ауғауқ ботыңыр ботыңырсиды жапан түзді әзірелдей төнген зіл батпан тыныштық басқан ішінде қырғаунақшып, қырық күрсініп адамдар жатқан қараң күйгі түндік пен үзіктен саңлау тауып найзадай шәншіліп сәуле төгіледі жөнейт көзін жұма береді де қайта ашып алады төңірегіне құлақ түреді жымжырт тағы да көзін жұмды тағы да қайта ашып алды түн орта сауғанша, дөңбекшіді де жатты түн орталадау деген кезде көзін күшпен жұмып құс жастыққа көміле түсті төбесіне тілсім түн төнген сырт сүттей әппе жарық бір түрлі елегізеді үрей ме басқа ма оны өзі де білмейді жата қалып тағы да тыңтыңдайды. үйдің алдындағы мәңгүрт қазақтар терген үйме тезекке байғыз қонды ары бері шықылқтап ол да ұшып кетті сосын ауылдың ана шетіне барып шақырды ол да тынды қайтадан жым жырт тыныштық орнады бұның ұйықтай алмай жатқанын біліп кемпірі күрсінді жақын маңайда індікеш болу керек кебежені тышқан тықырлатады кенет айналадағы мұнау оқшау ауыл сонша қорқынышты көрінді төрт сағанақ пен талы шаңырақты паналаған мұнау бейғам жандарға жасанып келген жау түгілі осындай жым жырт бейсеуат жүрген жолаушы да оқыс пысырған ат табысы да үрейді екен жөнейт бір түрлі қалтылдаған қайық мініп ала сұрған теңізге алға шыққан кісідей үміттен көрі үрейге беріліп құл азып қалды. Мұндай ой өмірінде көкірігіне бірінші рет оралып отыр ол көзін ашып керегенің басына қарады айдың жарығынан қақ түрде ілулі тұрған қылышын көрді жүрегі енді басылғандай бірақ бәрібір ұйқысы келмеді Тағыда елігізіп елегізіп сыртқа құлақ тікті ауылдың алдыңғы жағынан түлкірді Қарауданның Қарауданның басындағы қауымға өлексе жеуге келген құс болса керек ырылдасады шақ шақ үреді түні құрғыр ұзақ екен Ұйқыда келмей қойды ойына тұтқын күйші оралды манадан бері есін алғысы келмей әр нәрсеге алаңдап бағып еді бәрібір болмады сүттей аппақ айлы түнде айдалада ұзыннан ұзақ ақсиып айдау жол жатыр жол бойында жер астынан мойны ғана қылтиып отыр көзі жаудырап бұлар кеткен жаққа әлі қалала қарайды қарсы алдында қара түлей қарауытады мынау сүттей ай нұрынан жердің беті бозғыл тартқан сол жап жарық кеңісте қаратүлей бұрынғысынан да үлкейе түскендей зәресін ұшырады әне қара түлей жазғы тұрымғы жайылмас судай зорайып бірте бірте жақындап келеді күйшінің сонау жер астындағы қарабақайына дейін мұздай тер шыққандай болды пәлен күннен бері тірсегінен түспеген шынжыр кісен жер астында да жіліншігін шағып бар жан жағынан топырақ қысқан арсарса кеудесіндегі жүрек дүрсігі мынау жетіқат жердің өзінді дүбірлетіп бара жатқандай күйші көзін түлейден аударып жер түбінде бұлдыраған бұлыңғыр көкжиекке қарайды ештеңе көрінбейді кенет тағы да елегізеді тағы да түлей жаққа көз түсіп кетеді қара түлей жаңағысынан гөрі жақындай түскен сияқты тіпті қасына келіп қалғандай күйшінің көзі адырайып барады ересен қап қара бірдеңе жан жағынан қаумалап келеді аяқ басқан алапат дыбысы да құлаққа естіліп тұр күйші шыңғырмақ болады да онсыз да жер табанын қуырып жақындап қалған қара түлей дауысын естісе бұған тұра жүгіретіндей көмейіне кептелген жан даусын кері лықсытып үнсіз Сол екі арада көңіліне үміт қашады Мұнау жылжып жақындап келе жатқан қаратүле емес мана мұны тірідей жерге көміп кеткен көп салт атты шығар тұтқынның көзін қорқытайық деп көмін көмсе де. артынан аяп қазып алайық деп жол ортасынан қайтып келе жатқан болар күйші қара түлейге тесіле түседі ат түсір сияқты бір алапат аяқ сонау жер астынан қозғалғандай тіпті жақындап қалған әне үйісіп жатқан қалың қарайғанның шетінен бөлініп ұсақ бірдеңелер жыбырлап келеді тіпті таяқтастам жерге жетті күйші таныды айдаладан адамның есі шыққан соң сүмеңдеп тартып келе жатқан түлейдің ішіндегі қасқыр қарсақтар екен күйшінің жер астындағы денесі түгел түршікті қазір жетіп келіп шақыр шұқыр қадала кететін аш тістерді анадайдан танып тұла бойы тітіркеніп кетті жөнейт орнын атып тұрып төрдегі қылышына қол состы. жұлып бапқасына көрпесінің астын атықты. әр бұдырына дейін көзін жұмып тұрып танитын өз қынын тас қып қысып қысып қояды әлгі әлем тапыры келестер енді тарағандай болды бірақ көкірегін дүбірлетіп қайда қашып шыққалы бұлқынып жатқан кәрі жүрегі шамалы да басылар емес қылышын бауырына басты төңірегіне құлағын тігіп еді жым жырт кебежедегі тышқандар да ініне кеткен мола жақтағы түлкі қарсақ та тыныш тапқан дәулет қайтыс болғалы ессіз қалған бұрын кемпір отыратын қара үйде ұйықтап жатқан мәңгүрт қазақтар ғана тістерін қайрап ышқына қорқырайды жөнейттің көкейіндегі әлгі бір оқыс қорқыныш ыдырағанымен бірте бірте иірімге тартып бара жатқан үрейлі ой ыдырамады тұтқын күйшіні тірілей көмбігінде не болар еді жөнейт тағы да аударылып түсті Э ә, сонда не болар еді бұл жұрттың бәрінің күйші тұтқынға көңілі кетіп қалғанын көрді ендеше соны көре тұра мынадай қатыгездікке неге барды байқұс күйшінің жазыы анна дұрдының айтуынша дәулет ана жылы адайға барғанда осы күйшімен күй тартысыпты ылғи тең түсе берген екі күйшіні екеуіңнің өнерлеріңде де сөз жоқ екен шын жүйрікке дарашапқаннан шапқаннан қатар шауып намыс қоздырар бәсекесі болған жақсы деп бір ақылгөй ақсақал әрі қарай сайыстырмай Дәулеттен айырылып, бұған не мен көрінерін біле алмай келе жатқан қол айдалада өзімен өзі ат үстінде жүрген аңшыны көреді ана жылы дәулет келіп адай барған бір жігіт күйшіні таң егетеді. ол жасақ басына күйші ғазақты дәулеттің құнығы бәкетейік деп ақыл салыпты Әттен, Әттен сол жолсыз жасаққа күйші адайдың аспанға түкірген көп адуын батырларының сейш. Онда ол неменің етін тура битке тастаса да та осындай тынышы кетер ме еді қайта төбесі көкке жетіп раатанар еді ғой кегі түпкілікті қайтпаса да әйтеуір бір ашуы өтетер еді өңшең маубас құңғылып күйшінен көріп келді жөнейт қолына түскен тұтқынды аман есен еліне қайтарып жіберсе жұрт аяушылығы деп емес тұқым теберінен түгел айырылған кәрі батырдың жаугершіліктен жүрегі әмден шайлыққан екенде деп ұғады. қас тұспаны, мұның найзасы бір жола құлады деп қуанады жоқ бұл қарағаның қасқа кегі қайтпайтын ата жауына жөнөйттің әлі тірекенін, екенін насырың қасыған дұшпанға әлі де есесін жібермейтінін білдіру керек сонау жер түбінде күллі осы аймаққа үрей шашып түбірдеп жатқан дүйімқараның өзін сайысқа шақырады бұл жалғыз жөнейттің намыс емес ата түрікменнің түгел пен бес қалады ақ жүгері қалашы шығып айдау жолдың бойында арлы берлі шұбырып жататын қаңғы бас қазақтың бірі болмаса біреуі атақты күйшісін тірі болса тірілей өлі болса өлігін әйтеу бір көрер елдік намыстарына тиетін масқара хабар дүйімғараға қалай да жетеді дүйімқара аспандаған ақылсыз тасыры болмай шын батыр болса талағында биті көкірегінде қыжылы бар азамат болса бұл қорлыққа шыдай алмас қол жиып дүйім қара келсе қорғатын жөні йт та босы жолы аруақ қолды бата жауының кеңірдегін шайнап қанын қылғытса бұл тірліктегі қалған тілегі түгіл орындалар еді Қаршын кеткен боздақтарының адуын болса кіндіктес туысы көкбөрінің шілдің тезегіндей быт жыт тозып бара жатқан елінің кегін бір қайтарар еді құдай ол тілегіне жеткізбесе балауса күйінде ораққа түскен үш боздағынан жан артық па өледі де қалады артындағы дүйімел түгел құрғанша көкірек қыжылдатып намыс қоздырар кек тастап кетеді кешегі күйшіден кейінгі жұртты мүлгіген момындыққа бетім азғырмай аруаққа намысқа шақыры береді. асқар таудай айдыны бұл жығылса түрікменнен туған еркек кіндік ата дұшпанның шаңырағын ақыры бір ортасынан сүрімей, сірә таным таба қоймас бұл осындай қаттылық істеп қайрат шақырмаса Мұнау әншейін бөрік арқалаған өңшең маубастың найзаны тастап қауға ұстап қой соңында қаңғырып кететін түрі бар. Жоқ Жоқ және де сенікі дұрыс. дұрысбайқұс күйшіні құдай оңғыраған жан болса не хиуаға не қоңыратқа базар шегіп бара жатқан біреу тап болып құтқарып алған шығар ал енді маңдайынан сорарылмаған бір бейбақ болып өріп кетсе обалына бұл қалатын не жөні бар ол көкбөріден қылыштан алпаны мен дәулеттен артық па обалы өз елінің көп есерінде жоқ жөнейт бір пендені аяймын ай деп бүкіл бір елдің өлісінің аруағын тірісінің намысын таптама аюдай яқырған айбынды атыңа кір келтірме бұның дұрыс болған қас дұшпанға иінің түсіп еңсеңді жібере берсең сездірмей сорып білдірмей қылғытатын ас қазанына әбден жайлы жылы жұмсақ қылып алады ғой анда санда өңішіне көлденең тұрып алатын өзіңдей сойқан сояу болмаса ата жауың еліңді бір ананан ашылғанда түгел жұтып жіберуі де мүмкін ғой жөнейт жаңа ғана жүрегі атша тулап шекесі дыңылдап шүйкесінің бәрі шарт үзілердей шиыршық атып жатыр еді енді бәрі де тынши қалыпты бәрі де әлгі пәтуасына бас изегендей манадан бері кірпігін тіреп тіреп тұра қалған көптіреу де құлапты ояуында көңінін паршалап жан жүйесіне ұша сыңып қалған ойран ой ұйықтаған соң мазалады Көзілініп кетсе аяғының астында жыланша ирелеңдеп қу томар жатқан қары салдынан шабынған бұршындай, кеудесінен қағып алабат бұталар аңдаған қара түлейгіледі. Жаннан қоян екені қарсақ екені белгісіз әлдебір аң зулап өтеді бұл бұта бұтатының арарасы арасымен ептеп басып ілгері жылжиды анадайдан аранын ашып аңдып тұратын бұталар қасынан өткенде жабыса кетпейді жай әншейін шеңінен сипап қалады міне ну түлейдің де шегіне жетті сусыған құм топыраққа аяғы батып шығып батып шығып әзер аттайды түлейдің жиегіндегі кібіртік қара қырбық жеткізбей қойды сол кебір қырбыққа иек арғы жағы айдау жол кенет көк көкжелкесінен дүсірі шыққандай болды түлейдің шетіндегі оқшау бұтаға бұқа қалды жүрегі дүрсілдеп алып ұшып барады таң атқалы бұның соңында ұшы келі жатқан ау мана ауылдан бұл қайда бара жатыр деп ере шыққан болды ғой ол мұның мұнда неге келгенін біліп қойса ертең соңын үретін көп жасағы айтпақ өзі жазалаған тұтқынды өз қолымен босатқанын олар не дейді дұшпандары бұл қорлықты қорықты деп табалап жүрмей құлағын тігеді ақ ештеңе естілмейді оқшау қараңдап тұрған да ештеңе жоқ сияқты бұтаның тасасынан шықты кейбір қырбық ернекке де ілікті айлы түнде ақсия жарқырап айдақ жол жатыр Әне бір болар болмас қарауытатын күйші тұтқынның басы ғой әлі ешкім көріп ешкім тиіспеген болды жүрегі тағыда да елегізе соқты Өні бойының бәрі жиіліп буын буыны босап бара жатқандай бұл не өз? қуаныш па неге қуанады бәрібір босата алмайды ғой сонау жер түбіне іздеп келіп бостанға шығарып кете алмайтын болған соң қасына не деп барады әйтеуір әлі тірі екен сүйек сүйегінің бәрі еріп тізерлеп отыра кетті ай астында қылтиып жалғыз бас қарауытады сыңайы күнұзаққа, маңайдан жол бойынан арлы берлі өтіп жататын соқ жолаушы көріне ме деп көзі талғанша қарай қарай күдер үзілген соң қалып кеткен тәрізді әйтпесе қара түлейдің ішінен қараңдап шығып келе жатқан мұны неғып көрмейді маңына жақындап барса қайтер Е, оянып кетіп танып қойса не демекші түні бойы қасында болып таң ата қалың түлейгеніп кетсе күнде ымырт жабыла жанына келіп түнде бірге өткізсе қашан өткінші қазақтар көріп құтқарып алғанша айдалада жапан түздің ит қорғап маңында жүре тұрса нетер еді көп болса үш күн кетер сол үш күннің бойында мұна жолдан ақыр біреу өтпестеймісің. ауыл қайда жоғалып кеттің десе аңауладым дер бұл тұтқынның жер бетіне әзер қылтиып шығып тұрған басына аяғының ұшынан басып жақындап келеді бұның ықырын естіп шошып кетіп бей уақытта айдалада жаяу жалпылап жүрген бұл не неғылған адам деп жүрегі жарылып кетсе қайкілт тоқтай қалды қылтиып тұрған бас қимылдаған сияқты таң бұны көріп қасыма қашан келеді деп күтіп тұрған болды бұл асыға басып жақындай түсті Мұнау күм? күйші ме ұқсамайтын тәрізді қой. жоқ мынау күйші мес, жанымау. мұнау мынау дәулет пе бұл қайдан жүр Аңтарлып, тұрып қалды баласы жүзін қырын сап бұған қарамайды Жөнейт баласын жер астынан қазып алғысы кеп қос қолдап тұрмалай бастады топырағы тіпті жұмсақ мамықтай үлбіреп тұр бірақ қол нүлікпейді, қанша тырналаса да өнер емес дәулет бұған көзін де салмай қырым бұрылып ай астындағы алыс көкжиекке қадалып алыпты жөнет жер тыналағанын қоя қойды көкірегі толып аузын ашалар емес көзінің алды жыбырлап шарасы жасқа толды көмейіне кептетіле тұрып алған қатты түйін ағытылып кетті қарғамау неге үндемейсің өзінің әлем тапырық дауысынан өзі оянып көзін ашып алды үйдің ішіне таң сәрінің сұйқыл көгіш жарығы жайылыпты үйдің киізі кереге жиһаз бәрі де күлден қазып алғандай боп боз бұлдырап тұр Қош жеңгелмен төсіндегі мамық көрпені мытып ұстап апты жөнейд қапелімде бұның өң екенін біл алмады ары бері солай жатты да ішінен кәлимасын қайырды үй сыртында ботысыды сауын түйе буындары сыртылдап орнынан түрегелді кемпірі сыртқа шығып кеткен екен ештеңені ойына алғысы келмей түндік астынан еміс еміс көрінетін шаңырақтың қарына қарап біраз жатты сосын жадына жаңағы түсі түсті бұл кеше қара жерге өз қолынан көміп кеткен тұтқынды түсінде өзі құтқармақ болып ала сүріп жүр түс түлкінің боғы деген осы екен қой егер жөнейт түсіндемес, емес өңінде осылай аласұрар болса жұрт оны жынданған дер еді содан бері ол өң мен түстің ортасындай есірік бір халде сарылған күндер өтіп болмайды осыдан бірер ай ғана бұрын жөнейт қай айдың қашан өтіп кеткенін де білмеуші еді енді міне ін түбіндегі қарсақтай үйіне тығылып жатып алған соң таңның атқаны мен күннің батқанын басқа кәсібі жоқ бұрын ол зулап өтіп жатқан опыр топыр күндерді барып қайтқан жорығымен не осы елдің бір дыр думанымен не үйіне келіп кеткен сыйлы меймандарымен межелеуші Енді олардың бірі де жоқ үйден аттап шықпай салулы төсөкті сарғайып жатқан кісіге күннің бәрі бір өңгей бәрі де бір селт еткізері жоқ сартап сарылған күндер енді ол мынау бедерсіз біркелкі күндердің қайсын меже тұтарында білмейді қазір ол уақытты өңіндегімен емес түсіндегімен өлшейді бұрын анада мәмбетпана келіп кеткеннен екі күн кейін не адайғы жорыққа аттанарымнан екі күн бұрын шамасы еді деп есеп қайырса енді анада түсімде күйшімен айтысып жүретін күні не бірдеңеге көңілім босап күйшігі арыз айтып жүретін күнімнің ертеңінде деп есеп қайырады жөнейттің бүгінде шынымда да өңінен түс артық бұны бүкіл осы өңір түгіл ұмытып кеткендей баяғы қауқылдаған көп қошеметші де қасы қабағына қараған қара құрым қолы да жоқ бұл жүрген жерде қаздай тізіліп жүретін қалың нөкерінің қазір қайда шашырап кеткенін өзі де білмейді артына ақырғы рет күйшіні жазалауға барғанда ғана жаса керіпті. атқа мінген қырық жігіт бұның айтқанын қалт еткізбей орындады байқұс күйшіні көзін жаутаңдатып тірілей көміп жатқанда да ешкім қыңқ демеді бұл жігіттердің топырақты қалай тастағанына дейін көз айырмай қарап тұрды бәрі де баппен қимылдайды бәрінің жүзі де бап салды, атқа да үнсіз қонышты жол бойында ешкім тырыс үндемеді ауылға үнсіз келіп үнсіз тарасты содан қайтып сол жігіттердің қайсын көрген емес көршілер де тыныш баяғыдай бірі түсіп бірі аттанып жатқан көп түсір жоқ келінің дүңкілі балғаның тықылы сияқты күлді көмеш күн көріс күйбең көрші Көршілерден кеу кеу әңгі местілсе де бұған жұрт қотрешкімен жоғалып кеткен түйенің жайын сөз жатқандай боп көрінеді Сон ойлайды да мына тіршіліктен төпкілікті суынып төңірегінің үн дыбысынан да құлағын қашыртып өз ойымен өзі боп тұйықталып алады Мұнау жарық жалғанда қалған жалғыз мұңдасы анада өзі көміп кеткен өлі тірісі белгісіз күйші тұтқын ғана ояу отырғанда ол жайында да дұрыстап ойлай алмайды көрші қолаңның көп көз көп құлағы осының ойын аңдып отырғандай өзінен өзі қуыстанып басқа бір атымен бейтарап жайларды қиялдағысы келеді бірақ мына дүниеде содан басқа ойлайтыны да қалмапты түсінде тұтқынды құтқарғысы кеп жанашып ашып аяп жүрсе оянған соң ол дәмесінен өзі ұялады Мұнау аңдаған аңдушы көздерге ал жасқан боп көрінгісі келмейді түсінде шешілген қол өңінде байланған бір далбаса Өңінде ойлай алмағанды түсінде ойлайды өңінде айта алмағанды түсінде айтып жүреді кейде мұнау тым күбірсіп күңірсіп кеткен тыныш тірлікке ыза боп жұрттың тым бос белбеуленіп кеткеніне күйініп күйшіге шағынып жүретіні бар күйші мұның әңгімесін барждтме тыңдап алады да күлімсіреп мен не деймін анадағы күйімді тыңдамап па дейді кейде бұл күйшімен дауласып та қалады ел намысын қолдан беретін тізгінін кез келген тентек ұстатып тағдырын тәлкекке айналдыратын ынжық тобыр боп кете деген күдігін айтады күйші күлімсірейді де үндемейді ол мұның қазір ойлап жүргенін баяғыда ойлап қойғандай мұның қазір ашынып жүргеніне баяғыда торығып болғандай мұнарлы көкжиекке мұңдана қарап тұрады да сабырсыз ерді орынсыз дәме болдыртады Сабырлерді орын орындалмайтын арман болдыртады дейді жөнейт ұйқыдан сүлдері құрып қалжырап оянады көзін ашып алған соң жаңа ғана көкірегін қыжылдатқан ашу мен зада, күдікпен ойда пен ой да жым -жылаш алып, елсіз түзде бір өзі тентіреп қалғандай құлазып сала береді ондай сәттерде қайдағы бір бықпырт тобырдың бейпұл сыпсыңынан сескеніп бейшара күйшіні баяғыда босатып жібермегеніне өкінеді күйшінің артынан кек қуып келмей тым тырыс жатып алған түйім қараға ызаланады әрнеменің басын бір шалып қайдағы жайдағыны ойлап әбден қалжырап ұйықтайтын ол түсінде де күйшіні жасығып қара қаратүлейдің шетіне шыға алмай ыза боп күйші әлі тірі ме екен жоқ әлде түз тағыларының біріне жем боп кетті ме деп қатты қорқып жүреді анау бір күні түсінен шошып оянып кешке дейін ес алмай қойды қара түлейден шыға келсе күйшіге бір көк шулан бөрі тісін ақситып желкесін күдірейтіп таптап беріп тұр Көрө сала мылтығын оқтап еді күйші атпа оны атқанша мен ат деп шыңғырды бөрі мұны көріп безе жөнелді күйші сұрайып, қабағын ашпай қойды бұл өзінің амалсыз осылай еткенін Дүйімғараның табан серіппей жатып алғанын айтып жіп жапар болса да ол шырай бермеді қара жерге қаққан қазықтай шәншіліп қақшиып тұру әбден жүйкесіне тиіп қажытыпты жөейттің де көкірегі сыздап кетті енді ол мынау жарық жалғандағы жаңғыз мұңдасынан да айрылды күні кеше намыс қуған кек қуған еңіреген ермін деп ойлаушы еді кек намыс деп босқа лепіріп жазықсызға тырнағы нақаққа найзасы батқан желбуаз жендетке айналғанын сол күні ғана сезіп жүдеп қалдыжөнет бір күннің ішінде жақ сүйегі салдырап сылынып шықты буын Боң буынын діріл алып қолы қалтырайтынды шығарды кейде қараптан қарап отырып өзімен өзі күбірлеп сөйлеседі ұйқыдан шошып оянғанда да сөйлеп оянатын болып жүр қазір ұйықтасам түсімде күйшінің өлгенін көремін деп түнімен көзілмей, ілмей бақырайып жатады да қояды әулие бұған нен шам байқатар екен деп темір бабаның басына барып еді мынау лайсаңда атағы жер жарған әулиенің өзі жүні жығылып ықтап кеткендей көрінді бүгін де сырттағы сытыр сытыр жаңбыр үніне құлағын тосып жатты да қойды бұлыңғыр таңның көмескі жарығы үй ішін әбден жайлап айнала бозарып анық көріне бастағанда барып түні бойы шығатып шыққан кәрі жүйке бір сәт қалжырап көзі ілініп кетті түсіне тағы да қара түлей оның аттаған адамыңды кері кетіретін сусыма құмы кірді күндегісінен де көбірек алқынып ақ дер көктер болып, боп тұрмысады. тырмысады құм таусылып кебіргілікті кешелі бергі жылбысқы жауыннан Ода да әбден безіліпті. шығып езіліпті Ая емес сонда да тайып жығылып тайып жығылып тайып өрге тырмысады бауыры екі алақаны екі тізесі бәрі батпақ сонда да айдау жолға жеткенше асық Үх, деп ақыры шықты ау әйтеу алқынған жүрегі атша тулайды айдау жолға беттеді жол бойынан қарауытқан ештеңе көрінбейді күйшінің көмілген жері мұна бір тұс сияқты еді Алынан күн жеп қуарып қалған қубас тап болды қубас екі көзі шүңірейіп тісі ақсиып асығып аптығып келе жатқан бұны табалап тұрғандай бұл кілт кідірдікөзін Көзін айралар емес тісі ақсиып қубас жатыр Айналасын Әлде қандай бір аю ая аямай тырмалапты жан жаққа батпиған батпиған іздер тарапты бұл қапелімде ақылына кете алар емес тісі ақсиып табалай қарап қалған қу басқа жүзі шыдамай көзін төмен түсіріп еді қу бас жатқан жер үңірейіп қалыпты сол үңірейген қара үңгірден қабырға ма омыртқа ма Әлде бір сүйектер қылтияды Мұнау күйшінің сүйегі болды ғой Күйшігі түздің аңы жабылып айналасына ашып кетіпті есі енді кірді Үлгері аттарын да кейін шегінерін де білмей тұрып қалды терістіктің салқын желі омырауын жалап шапанының етегімен ойнайды Мұнау, тағы түздің желеке шеліне дейін ашқарақтарып, қойны қоншыңды ақтарып жалаң жалаң етеді жөнейт тағы да қу басқа қарады сол баяғы тісі ақсиып табалай күлген қалпы күндегідей батыл жетіп қасына бара алмады мынау ырсиған бастың күйшімен еш байланысы түк қатысы жоқтай жоқ мұның жер түбінен іздеп келгені бұл емес бұған күйші керек Ә, солай ма дегендей, қубас бұған шүңірейе қарайды ендеше сол күйшінің басын жұтқан өзің емес пе деп тісін ақсы етіп, сақ сақ күдеді. жөнейд мынау сомдық елес айықсын деп көзін жұмып алды құлағына күңіренген үн келді сол бір үн сай сүйегін сырқыратып жан жағынан қаумалап қоршап келеді азынаған айдала қу бастың астындағы ашылып қалған тесікке желгіріп, Әлдеғандай әлдеқандай ызың шығады күйші мұнау ызғыған желге шыдап тұра алмай жер астына кіріп кетіп күңіреніп жатқандай жөнейт қу бастан сырт айнала қаша жөнелді әлгі бір күңгіренгенін өкшелеп қуып келеді жөнейт көрпесін серпіп тастып, орнынан атып тұрды да құлағын қос қолымен басып алып есікке қарай тұра қашты даусы да шығып кетті әлгі бір ыңыранып шыққан әуез қалар емес әлденеге сүрініп құлап түсті маңдайы бір қатты нәрсеге тиді көкірегінен әлдене жерге домалап кеткендей болды жөнейттің таң ата кеткен соң кемпірі ұршық созып әңгімелесіп отырайын деп Анна дүрдінің үйіне кіріп еді аннадүрді баласына дутар тартқызып отыр екен құрбан соңғы кезде дәулеттің дутарын өз емденіп, біраз күйдің басын шалып қалыпты әсіресе осы бір күйге құмар қолына дутар ұстаса болды ең алдымен анада жөнейттің үйінің күн жағында үй сыртында тұрып естіген адай күйшінің әуезін дыңылдатады Бүгінде таң таңатар дутарға жармасып әкесіне күй тартып бермек еді жөнейттің оқыс шықты жұрт орнынан тұра тұра есікке ұмтылды кіріп келсе табалдырыққа басын сүйеп жөнейт жатыр Анна дұрды, иығынан қусырып ұстап көтеріп алып еді былық сылық әлдеқашан жүріп кетіпті сырым сұлық отырып қалды құрбан қал дутарын шатырдың тіреу ағашын іліп ғашан сыртқа шығып кетіпті ол жаңағы күймен, мен көзалдынан өткен көп елестің әсерінен әлі айы қалмай отыр күн жеп тастыған кенеппен таң атқалы өзі тартқан темекінің қоңырсық иісін енді сезді басын көтеріп айналаға құлақ түрді мана көрші шатырда дуылдасып қарта соғып жатқандардың дауысы шықпайды шамасы олар жұмысқа шығар алдында ұйқы соғып жатса керек құрбан қарияның күйін тыңдаған жалғыз бұл болды ыстық өтіп қапырықтанып кеткен кенеп шатырдан бой сергіткені сыртқа шық күннің әлі ыстығы қайта қоймапты аяғының астындағы ақ ұнтақ май топырақ күлеңденіп көгіс көрінеді керіліп созылып дел сал тартқан бойын жазды құрбан әлде әлдеқашан намазын оқып болып шатырдың көлеңкесінде машинаға май құйып жатқан шофер жігіттерге қарап отыр әлі ұйқысы тарамаған шофер жігіт аяғын теңселе басады Шалау ұйқыдан беті көп боп үсіп кетіпті жағына ойлы қырлы жердің бұлдыры батып ала шабырланып қалыпты машинаға май құйып болып құрбан ақсақалдың қасына көлеңкеге ке темекі тартып тұр сырым да көлеңкеге беттеді Дел сал бойын сергіткеді темекі сұрады шофер жігіт Маймай -май шалбарының қалтасынан есі кеткенше мыжылған севердің қорабын шығарды ішінде белі шойылған бір талы қалған екен е темекі де таусылыпты ғой деді ұсынып жатып кенет терістік жаққа көзі түсіп қуанып кетті о бәле жақсы болды барып темекі алайын олардан терістік көкжиекте манадан бері төбелерімен көктіреп тұрған көп қарайған машиналар екен арылдап күрілдеп келіп қалыпты көшпелі бұрғылау станоктары тиелген ауыр маздардың ыңыранған үндерін ыстық тұншықтырып еміс еміс естіледі ту даланың ақ шаңын аспанға көтеріп келеді разведка ғой деді ұйқысынан оянып қастарына енді келген екінші жігіт қолын топыраққа сықылап жатып машина деп осы жарықтықтарды айтты. бұл сабаздар сәл бірдеңе болса көкірегі сырылдап тұрып алатын мына біздің ғаз ектер емес. күн жаумақ түгілі қан жауса да сартылдатып тарта береді Ә, «Э, бұлар осы қақпақтыдан да мұнай табады әлі ажылдап күжілдеп өтіп жатқан ауыр машиналардың айналадағы геодезистер қосымен де жолдың жегінде қолым бұлғап тұрған темекші жігітпен де ісі болған жоқ ақ тозаң шаңға тұншықтырып өтіп жатыр жарқырап тұрған күннің көзі де қою шаңға малтығып көрінбей қалды ажылдаған үн аспанға айналған аппақ шаң күнге тотығып әбден қарайып кеткен біреулер кабинадан тісі ақсиып күле қарап жүн жүн білектерін созып бірдеңе дейді ажылдаған үн құлағыңды жарып барады қою шаң тынысыңды бітеп тұншықтыра түсті машиналар топырақ боратып өтіп жатыр өтіп жатыр қара жердің қабырғасын майыстыратындай ауыр доңғалақтары арбаңдап қалай асыға жылжиды бұлардың қосы да май май машина да май құйылған темір күбілер де ұйқыларынан шошып оянған жігіттер де желімдей жабысқан қою шуда шаңның астында қалды төңірек көзге түрсең көрінбейтін Сырым, құлағы тұнып тұра берді қасындағы жігіттер абыр жабыр бірдеңе дейді қапталдан құйындап өтіп жатқан құдіретті әуен шалаұйқы кісілердің қарлығып шыққан жарқықшақ дауыстарын аямай таптап жатқандай ақсиған тістер мен жыбырлаған еріндер көрінгенімен ештеңе естілмейді бір сәт қою шаңның арасы ашылды түйдек түйдек ажыл гүжіл бірте бірте алыстай түсті қалың тізбектің артында оқшау келе жатқан су таситын машина жол бойында қолын көтеріп жүгіріп жүрген темекіші жігітті мен сүзе тоқтады кабинадан ақ шашты ашаң кісі жерге қарғып түсті көзіндегі қара көзілдірігін алып жол тосқан жігіттің қолын ұсты сосын оған әлдене деп тіл қатты мойнындағы былғары планшетінен карта суырып жігіттен жер сұрап еді жігіт картаға өңбеңдей төнгенмен ию қию сызықтар мен, мен бытысқан көп нүктеден ештеңе ажырата алмай басын қайта көтеріп алып көк көкжиекке қарай қолын ербеңдетіп сампылдап соғып тұр ашаң сары қара көзілдіргін қайта кейді. жол сілтеуші жігіттің қолын қысып машинасына отырғалы жатыр еді анау қанжығасына жабыса кетті ашаңсары кабинадағы шоферға қолын созып бірдең алып темекші жігітке ұстатты. Машина жүріп кетті Темекші жігіт соңынан қолын бұлғап қала берді машина анадай жерге ұзап кеткен соң барып қосқа беттеді екі езу екі құлағында қолында төрт бес махоркасы бар аспанға айналған қою шаң ашылды айналада селдір тозаң ғана қалды күннің көзі қайта көрінді ауыр машиналардың ашы ажылы да бәсеңдей түсті жігіттер жұмыс қалып шығатын құралдарын жайғастырып болып жұмыс алдында тағы бір шайланып алу үшін қостың қақ ортасындағы үлкен шатырға кірді сырым көлеңкеде тұрып қалды далада қайтадан тілсім тыныштық орнады үйдегі жігіттердің кеу кеу дыбысы енді анық естілді олар әлденені айтып мәз майрам боп жатыр сырым манағы бір саздың әсерінен әлі түгел айығып болған жоқ көзі бұтыла, көк көкжиекке қарап еді қайтадан сағым қараласып, қарау тұп тұрған машиналарды көрді өздері шынында да алыстан найзасымен көктіреген қалың қорлық сайды. тыңдағандарыңыз әбіш кекілбаевтың күй атты пауесті. әңгімелеген серік әбілұлы дыбысқа жазған болат сәмөгұлы